түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Қиындыққа тап болды. Беймәлім орманның достары ұлы зерттеушілер туралы кітап оқып отыр. А, мінеке, аңызға айналған зерттеушілер одағы. Оғы, қандай қызықты кітап. О, менің атам ғой. Рас па? Сенің атаң ба? О, атаң зерттеуші болған ба, кереме? Да, мына мысықта зерттеуші болған ба? Гого әлемдегі барлық орманда болып көрген. Саяхат кезінде көк ай орманында сөмкесін жоғалтып алып, содан бері оны таппаған екен. Гогоның сөмкесі сиқырлы деп саналады. Себебі оның ішінде әлі күнге дейін ғажайып заттар бар деседі. Ааа, сөмкенің іші қазынаға толы ма? Көк ай орманы? А, ол анау таудың ар жағында емес пе? Иә, дұрыс айтасың. Ол жаққа барғыларың келе ме, достар? Егер Пинкармен барсақ, бірнеше сағатты қайтып оралам. Алақай, керемет болар еді. Скот, тезірек отырсаңшы. Пинкар олар үшін тым артық. Менің де осындай көлігім болғанда ғой. Сонымен, бәрің дайынсыңдар ма? Иә, Пинкар алғы. Неге ұшпай қалды? Енді не істейміз? Сырылдауығы сынып қалған сияқты. Ештен етпейді. Ол жаққа жету үшін бізге сырылдауық керек емес. Көк ай орманына дейін жол бар. Жақсы болды, олай болса айдап барайық. Қызық, Гого сөмкесін қалай жоғалтып алды екен? Мүмкін ол орманнан қорқынышты құбыжықты кездестіріп, одан қашуына тура келді. Құбыжық? Қорықпа, Скот, кітапта құбыжық туралы еш нәрсе жазылмаған. Келдік, қане бөлінейік те сөмкені іздестірейік. Алақай, керемет! Мен анау жаққа барам. Бабыл бізді күт. Кәдімгідей орман ғой. Мына жаққа барайын. Мұнда ешқандай сөмке жоқ. Гого кәдімгі өтірікшінің бірі. Ой, ой! Ашуландырмын, бұл орманға не үшін келдік? Бір секунд. Мұнау не? Гогоның сөмкесі сиқырлы деп саналады. Себебі оның ішінде әлі күнге дейін қажайып заттар бар дей. Мен таптым! Оны мен таптым. Гогоның сөмкесі енді менікі. Менікі. Ішінде қандай қазына барын көрейік. Қазына қайда? Қап, мұнау, жай қоқыс қой! Мұнау не? Көлік қой! Скот, не болды? Ештеңе бәрі дұрыс, достар. Мен қазір келем.
Бәрі дұрыс бас, Кот. Айғайлаған да осын естілді. Айғайлаған мен емес. Мен де бәрі дұрыс. О, сөмкені таптың ба? Я. Міне, таптым. Сөмке. О, жарайсың, Кот. Осы да сөз болпа. Олы Скоттың қолынан келмейтін іш жоқ. Рас бас, Кот? Жоқ, әрине. Көлікті сол күйде таппадым. Көлік бір түрлі мысал екен. Оны сен тапқан екенсің, Скот. Енді өзің ашқын келмей ме? Жоқ, рахмет. Өздерің аша беріңдер. Рас ба, сенімдісің бе, Скот? Да, тезірек аш. Ашқа не? Достар, беймәлім орманға барып, сөмкені сол жақта шайықшы. Фуф, бұл не ес? Скот, сен бармайсың ба? Кете беріңдер, жаяу жүріп орманды аралап байтамын. О, Дуда саған серік болсын. Жоқ, керек емес. Жалғыз өзім жүрім келеді. Бұл бір түрлі орман екен, мұнда қауіпті болуы мүмкін. Сондықтан алдымен айналаны қарап алайын. Сосын саған айтып берем. Қолыңнан келетіне сенімдісің бе? Кете берсеңдерші. Сөмкеде не барым, білгілерің келмей. Е, айтпақшы, сөмке біз деді ғой. Дада жылдам кеттік. Скот, абайлап жүр. Маған алаңдамай, кете бер. Енді көлік тек менікі. Алақай, сөмкені таптық. Ішінде не бар екен, қызық? Меніңше ішінде бұрынғы кезде зерттеушілер пайдаланған әр түрлі құрал саймандар бар сияқты. Амансыңдар ма? Я, не болды дада? Жол екіге айырлады екен. Мына жолмен жүрдік бе, есімде жоқ қалай бұрылсағы екен. Ана жаққа, ана жаққа баруымыз керек. Сенім түсінбе, Бабыл? Бәрі есімде, ана жаққа жүруіміз керек, сенімдімін. Мұна жол таныс сияқты көрінеді, бірақ сенімдемеспін. Жарайды, оң жақтағы жолмен жүрек. Дайын. Бұлғынға да жеттім ау. Менің көлігім бар. Ой, шаңын ай. Шынды не бар екен? Ой, үйгі барған соң жинастырар мұны. Оны орнынан қозғалталан ба көрек. Ой, тарту керек сияқты. Қап, мен ойлағанда дауыр екен. Таңертең бұлай жүрген жоқпыз. Біз басқа жаққа жүріп бара жатқан сияқтымыз, достар. Кері қайтуымыз керек. Дада, абайла! Дада, зырылдауы! Ол әлі жұмыс істемей тұр! Саған бәрі аман сияқты. Қап, шарлар ұшып кетті. Біз қайдамыз? Әй, біреу-біреу бізді естіп тұр ба? Кім бізді естіп тұр? Төменге түсіп кеткеніміз қалай болды? Да, ұшып кет аламыз деп ойлайсың ба? Сырылда оқсынып қалды, ал шарлар ұшып кетті. Жаман болды.
Бір жола да бұл жерде қалғым келмейді. Алаңдама, Дода, шығатын жол болуы тиіс. Достар, еш нәрсе сезіп тұрған жоқсыңдар ма? Жаурай бастаған сияқтымын. Шұңқырдың ең түбінде тұрғандықтан шығар. Мәселе онда емес. Бір нәрсе дұрыс емес сияқты. Тоқтаңдар, қорқынышты құбыжықтың қақпанына түсіп қалған болсақшы? Қорқынышты құбыжық. Ой, бабыл, барлық құбыжықтар өтірік. Ойдан шығарылған. Кейбер, тыныш. Құбыжық сені естіп қойсашы? Бұл жер тым терең екен, иә. Бабыл, не болды? Бұл әлгі? Достарымыз қиындыққа тап болған сияқты. Ары қарай не болады екен? Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды. 2017 жыл.